Тарих ағай. 20-ші ғасырдың басында Оян Қазақ деп жар салып патшаның отарлық саясатына қарсы шыққан Міржақып Дулатұлы ұлтының қамын жеп басын бәйгеге тікті. Ол ақын ғана емес, еліне адал қызмет еткен қайраткер. Зерттеушілер ақынның туғандары асыл азаматтың сүйегінің қай қиырда болғанын білмейтін. Өйткені ақын жат елде жерленген болатын. Ақынның қазақ деп соққан жүрегі 1935 жылы Карелия жеріндегі мәңгіге тоқтаған еді. Сөйтіп, сүйегі жарты ғасырдан астам уақыт жат жерде қалды. Тек 1992 жылы Міржақып Дулатовтың қызы Гүлнар апайдың тапсыруымен алаш арыстары туралы деректер жинау үшін жас қалым Марат Әпсемет Сосновец станциясына аялдады. Бір орыс әйел тұр екен. Қарап тұрып, "Сіз қазақ емессіз бе?" деді. "Қазақпын" дедім. Қазақтың ақыны бар еді деді. Давлатов деген. Дулатовты айтып тұр ғой. "Я бар" дедім. "Сол кісі осы жерде лагерде дәрігер болған" деді. "Кейін оны осы жерге жерлеген" деп айтты. Дейді Міржақыптанушы, тарих ғылымдарының докторы Марат Әпсемет. Сөйтіп, алаш арысының бейіті табылып, оны алып келуге Қазақстаннан бірнеше адам аттанды. Соның бірі режиссер зерттеуші Қалила Омар. Мәйітті қайта қазуға барған режиссер Қалила Омар Міржақыптың бас сүйегінің жағы елге келгенде бірақ ажырағанын айтады. "Жағың ажырамай, жамандық көрме" деген сөз бар қазақта. Мұны бұрын түсінбейтін едім. 56 жылдан кейін Міржақыпты қазып алған кезде шашы қап-қара, тіп-тік, бас сүйекті алып қойған кезде мақтамен көмкеріп аппақ киізге орадық. Үстелге қойған кезде жағы ажырады. Міржақып киелі адам ғой. Бөтен елде қанша жыл жатып, туған жеріне келіп, кіндік қаны тамған жерге әкелгенде ғана жаға жырайды. Сөйтіп Міржақыпты жерледік дейді зерттеуші Қалила Омар. Гүлнар Міржақыпқызы тектіден қалған жалғыз тұяқ еді. Міржақыптың балалары жастай шетінеп кетті. Оған 5 бала, 3 ұл мен 2 қызға әке болуды жазған екен. Содан тірі қалғаны осы Гүлнар ғана. Ол әке аманатына адал болды. Құрметті көрермен, Міржақып Дулатұлы тағы да бір қызықты мақалалар оқыңыз келсе, esshistory.kz сайтынан таба аласыз. Тарих ағай.